Әлдекімдер атымды қолданып кетті. Белгілі спортшы Данияр Елеусінов спорт мектебіндегі дауға қатысты арнамызға пікір білдірді. 80 мың теңге жалақының соңына шам алып түскендердің әрекетіне танымал боксшы ренжулі. Мұны өзіне қарсы қасақана ұйымдастырылған әрекет деп санайды. Онда менде реніш жоқ, реніш әрине менің атымды қолданған үшін ғана, мәселе менде болған жоқ ол жерде негізінде. Олардың мәселесі жаңа команда, жаңа бұрынғы команданың орнына келісі келгендіктен болған дүние ғой. Менің атым бар болғаннан кейін соны қолданып кеттік десе болады. Енді ол өзі жеке пікірім. Жұмыстан шығып, ол жерде көп нәрсе көп болғанда жоққа қайтарып салдым бәріне. Көп емес, 200 миллион емес. 2 миллион теңге, иә. Айта кетейік, таяуда ғана Данияр Елеусіновтің Астанадағы мемлекеттік спорт мектептерінің бірінен тұрақты түрде жала қалып келгені туралы ақпарат тараған. Өзіне қатысты айыптаудың аққарасын ашып айтпаған былғары қолғап шебері араға бір ай салып, даулы тақырыптың нүктесін қойған болатын. Олимпиада чемпионы спорт мектебінен бір жыл жартылай штаттық негізде алып келген еңбекақысын толықтай кері қайтарып жұмыстан шығып кетті. Қазір спортшы елге оралған. Уақытша ма, әлде бір жола қаламын ба, кейін белгілі болады дейді ол. Дегенмен кәсіпқой бокстан қол үзбеген. Данияр Елеусінов кәсіпқой бокстағы алғашқы кездесуін 2018 жылы өткізген еді. Содан бері ол 7 рет жекпе-жекке шығып, барлығында жеңіске жеткен. 3 кездесуді нокаутпен ұтқан.